Дүйім жұртты дүрліктірді. Маусымның 16 күні түске таман Қазақтелеком акционерлік қоғамының облыстық филиалы ғимаратынан күдікті пакет табылды. Оны байқаған қызметшілер бірден 102 арнасына қоңырау шалыпты. Оқиға орнына тез арада полиция департаментінің 12 қызметкері мен 6 құтқарушы келген. Олар жедел әрекет етіп, нысаннан 58 адамды сыртқа шығарыпты. Кейін жерлестерімізді әбігерге салған пакетті тінткен. Сонда оның ішінен қауіпсіз ескі телефон аппаратын тапқан. Қазіргі таңда байланыс құралының иесі анықталып жатыр. Алдағы уақытта заттың қалай және не себепті қалдырылғаны мәлім болмақ. Сондай ақ арнайы бөлініс қызметкерлері мен кинологтар ғимаратты тексеріп шығып, қауіп төндіретіндей басқа фактілерді анықтамады. Қазіргі уақытта пакеттің иесі анықтау мақсатында бейнекамераларды, бейнежазбаларды тексерілуде.